Қазақтелеком компаниясы тұтынушыларға көрсететін қызмет сапасы мен түрін жаңарту үшін үнемі ақпараттық технологияларды дамытып отырады. Бұл орайда әлемнің маңдайалды компанияларымен тәжірибе алмасудың берері мол. Сондықтан белді байланыс операторы халықаралық ғылыми конференция ұйымдастыруды дәстүрге айналдырған. Биыл осындай 5-ші басқосу жасанды интеллект тақырыбына арналды. Жасанды интеллект бұл адам ойын компьютерде бейнелейтін программалық жүйе. Ғалымдар оны өмірдің сан түрлі саласына енгізді көздейді. Жасанды парасаттың байланы саласының сапасы мен түрін жетілдіруге де қосатын үлесі ұшан теңіз дейді мамандар. Научно-практическая конференция это ғылыми практикалық конференция бұл пікірталас алаңы. Бұл алаңда ақпараттық технология саласының қас мамандары ғана кездеседі. Конференция қатысушылары бір жаңалық аша қоймас, десек те пікірсайыс арқылы біздің клиенттер үшін тиімді қызмет көрсету түрлерінің пайда болатыны анық. Әлемде жасанды интеллектіні кеңінен енгізіп жатқан елдердің ішінде ақш пен Қытай алдыңғы қатарда тұр. Мәселен, аспан асты елінде жасанды парасаттың үлесі жалпы ішкі өнімнің 10%-на жетеді екен. Ал Ресейде бұл көрсеткіш 4%-ға жуықтаған. Жасанды интеллект ол компьютерлік бағдарламалар мен алгоритмдердің жиынтығы. Ол көп ақпаратты жинап, сараптап, белгілі бір шешімнің жобасын жасап береді. Ол шешімді қабылдау не қабылдамау өз еркіңіз. Ал болашақта машинаның өзі тіпті адамның қатысуынсыз-ақ шешім шығара алатын болады. Басқосуда ақпараттық технологиялар нарығындағы жаңа трендтер, 5G-да жасанды интеллектіні қолдану, жаңа технологияларды оқытуда жасанды интеллектінің пайдасы сияқты ауқымды тақырыптар сөз болды. Жасанды интеллект адамды алмастыру үшін емес, керісінше адамға көмек көрсету үшін жасалған. Мәселен, 10 тіпті 100 адамның жұмысын енді компьютерлік бағдарлама арқылы әп сәтте ақ жасауға болады. Ондай мысалдар дүние жүзінде өте көп. Енді қазақстандық ең ірі байланыс операторы осы бағытта жұмыс жасап жатыр. Ләззат Ахметжан Оман, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.